Маңғыстау техникалық колледжіне 60 жыл мерейлі күнге орай білім ордасында салтанатты жиын өтті. Шара барысында ұстаздар қауымы марапатталып, ән айтылып, би биленді. Толығырақ келесі бейне материалда. Мерейлі мерекеде бас қосқан жастар, мұғалімдер, ардагер ұстаздар мәз-мейрам. Себебі сүйікті білім ордасына 60 жыл. Айтулы күнде колледжде Тұрғай Шонқаловтың атындағы математика кабинеті, Ажар Қабылғызы атындағы конференция залы мен дәнекерлеу цехі ашылды. Бұл кезінде колледж бұтқыл Маңғыстау түбегіне, тек қана Маңғыстау түбегі емес, бұтқыл қазіргі Есенгіні қамтитын, соның ішінде Түркістанымыз бар, көрші қазіргі республикаларымыз бар. Келіп осы жерден оқуға түсіп, білім алып, елдің қызметіне жараған азаматтарды осы жерде тәрбиелеген орын. Біздің кезіміздегідей емес, барлық материалдық жағдай қазіргідей бар. Бұл ең әуелі біздің тәуелсіздігіміздің арқасында білуіміз керек. Ұжымның 70-80-75% осы жастардан құралған қазіргі таңда сол жастарымыз осы еліміздің болашағын өркендету мақсатында қызмет жасап отыр. Салтанатты шарада колледж қызметкерлері марапатталды. Солардың бірі Тайжан Серікбаева. 35 жылдық жұмыс өтілі бар есепші жүрек жарды тілегін жеткізді. 25 жасымда келгенмін, содан бері көп деген қызметкерлермен, көп деген ұлағат ұстаздармен, көп деген басшылармен жұмыстас болдым. Осы мерекемен барлық, осы аудан тұрғындарында, олыс тұрғындарында барлығында құттықтайым. Себебі бұл Маңғыстау техникалық колледжі ұжымын құттықтайым. Осы ұжым ілгері тілек, болашақта өте жақсы табыстарға жете берсін. Колледж модульдік, дуалдық жүйемен білім береді. Студенттердің жетістігі аз емес. World Skills сынды облыстық, республикалық чемпионаттардан жүлделі орын алып, топ жарып жүр. Айман Нұрмағанбет, Берікбол Төлекбай, Каспий ақпарат.